Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қарағанды, Ұлытау облыстарында мал қырылып, жұт болып жатыр. Әсіресе Ұлытау өңірдің шаруалары жылқы арам өліп жатыр деп дабыл қағуда. Атырау қаласының жол жөнде жұмыстарына жүйелілік керек. Осылай деген облыс әкімі Серік Шапкенов жауапты сала басшыларымен бірге қаланың жол сапасын тексерді. Солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қарағанды, Ұлытау облыстарында мал қырылып, жұт болып жатыр. Әсіресе Ұлытау өңірдің шаруалары жылқы арам өліп жатыр деп дабыл қағуда. Депутат Аманжол Әлтайдың айтуынша, ел мыңдаған жылқысынан айырылып жатыр. Бір ауылда 400 бас жылқыдан қырылған. Ал ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми сайтында Жаңарқа кенті мен Қаражал қараласы арасындағы автомобиль жолының бойынан өлексесі табылған 23 бас жылқының сәйкестендіру нөмірі болмай шықты. Ұлытау облысының Жаңарқа ауданында сәйкестендіру нөмірі жоқ 44 бас жылқы табылды. Осылайша жайылымда өлген 67 бас жылқының иелерінде анықтау мүмкін болмады. Аудандық ветеринарлық станцияларға жылқылардың өліміне қатысты иелерінен әлі ресми түрде өтініш түспеген деген мәлімет бар. Алайда мәжілісмен Әлтай әкімдіктер мен ауыл шаруашылығы министрлігін жалған ақпарат таратып отыр деп сынады. Әлеметтік желіде күн көріп отырған малынан айырылып жатқан шаруалардың жанайқайы тарап жатыр. Биылғы қыс солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қарағанды, Ұлытау өңірлері үшін оңай болмады. Шаруалардың айтуынша жылқылардың қырылуына басты себеп қысқы жұт. Ал жұтты алдын ала болжап білу мүмкін емес. Қыстың күні жауған жауын немесе күннің аяқ астынан жылынып кетуінен қар еріді. Ал бірнеше күннен кейін аяз болып, еріген жер қайта мұз болып қатып қалды. Сөйтіп бүкіл жайылым жабылды. Ал тебінде жүрген жылқылар аш қалып қырылып жатыр. Жүздеген жылқыны қорада ұстау мүмкін емес. Ауыл халқы наурыздың ортасына дейін қорада тұрған малдың өзіне жем шөп таба алмай отыр. Менің өзімнен бір 20 бастай кетті уже. А жалпы Ақтөбек бойынша. Жалпы Ақтөбектен біраз бас қырылды ғой. Бір мыңнан аса ма? Мыңда мыңнан да асып кетеді шығар ғой. Әсіресе Ұлытау өңірінде жылқының жаппай қырылуы орын алуда. Депутат Аманжол Әлтай шаруалармен тығыз байланыстамын дейді. Тек бір ауылда 400 бас жылқы қырылған. Ал Ауыл шаруашылық министрлігі Ұлытау облысында 2000 бас және Жаңарқа ауданында қолда бар мал басының жартысы өлді деген ақпарат шындыққа жанаспайды деп мәлімет таратуда. Мәжілісмен жергілікті әкімдер мен Ауыл шаруашылық министрлігін өз ауруын жасыру үшін шынайы ақпаратты жасырып отыр деп сынады. Өңірдің беріп отырған мәліметі және Ауыл шаруашылығы министрлігінің айтып отырған мәліметі шынайы болып жатқан жағдаймен мүлде сәйкеспейді. Ұлытау облысы бойынша 67 бас жылқы ғана қырылды деп бұл не сұмдық? Өте көп. Мысалы үшін бір ғана ауылдың өзінен ақпарат келді, 490 жылқы қырылды деп. Өкімет тарапынан да, жергілікті билік тарапынан да нәтижелі ешқандай көмек көрсетіліп жатқан жоқ. Мардымсыз бар нәрсені жасырып, мына орталыққа жалған ақпарат берумен айналысып отыр. Үкімет жарты ғасырда бір келетін жұтқа дайын болмай отыр дейді мәжілісмен. Мұндай жұт, біріншіден айтқым келеді, бұл жарты ғасырда бір келіп отырған кәдімгі халыққа салып отырған нәубет. Сондықтан да бұндай жұт енді жылда келе бермейді ғой. Осындай бір халықтың басына бір ауыртпашылық сынақ болып келіп тұрған кезде біздің үкіметіміз дер кезінде жедел шешім шығарып, халыққа өзінің қолын созу керек. Өкінішке орай әлеуметтік желі бетінде Қарағанды, Ақмола облыстарында шаруалардың жанайқайын көруге болады. Бұл өңірлерде де ауыл тұрғындары үйір-үйір жылқы ұстап жан бағып отыр. Мына жұтта тек бір ауылда 200 бас жылқы қырылған. Қолын тастаған билер қаншама? Бір орам шөптің бағасы 2000 теңгені құрайды. Бидайды 3000 теңгеге, кебекті 1500 теңгеге сатып алуға мәжбүр. Мәжілісмен былтырғы егіннен қалған қамбада жатқан экспорттауға келмейтін сапасыз бидайды осындай кезде шаруаларға арзан бағаға үлестіріп беруге болатын еді дейді. Ол да жоқ. Жергілікті әкімдер мен құзырлы орган тек мал басын санап, оны жасырумен әлек. Жүздеген малынан айырылған шаруаларға үкімет өтемақы төлей ме? Мына жергілікті билік тарапынан, не болмаса мына үкімет тарапынан оларға нақты көмек көрсетеміз, өтемақы төлейміз деген сөз ауыздарынан шығып жатқан жоқ. Бұл бізді алаңдатады және қорқытады. Бұған дейін шаруаларға жем шөпті арзан бағамен алатындай субсидия көбірек берілсе деген ұсыныста айтылғанда, алайда үкіметтегілер әзірге бұған құлақ асып отырған жоқ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Еліміздің ең ірі мегаполисінде тағы да жер сілкінді. Қыстан бері қаһарына мінген Алатау алматылықтарды әбін әбігерге салды. Елді дүрліктірген дүмпу 5 балдық көрсеткішпен бағаланған. Сілкіністі сезген жұртшылықтың жай күйі сюжетте.
Жапония, Курил аралдары, Чили, Алматы. Бұларды байланыстыратын не дерсіз? Аталған аймақтарда жер сілкінісінің болу қаупы жоғары. Яғни бұны ғалымдар зерттеп, табиғат айғақтаған. Алатау Жауһар сұлулықтың қаупы де бар екенін тағы да еске салды. Әлімсақтан бері Алматы екі рет естен кетпес апатқа ұшырап, қиранды қала қайта гүлдеді. Теңдессіз тылсым құбылысты жаратқан тұмса табиғаты талайды таңғалдырары сөзсіз. Алматылықтар дүйсенбіде дүмпу болады деп күтпесі анық. Сілкініс эпицентрі Алматы қаласынан 31 шақырым жерде. Магнитудасы 6.1, ал тереңдігі 10 шақырым деп мәлімдеді төтенше жағдай департаменті. Паникаға бой бермеңіз. Бірінші тербеліс аяқталғаннан кейін ғимараттардан шығыңыз. Жақын орналасқан халықты қабылдау пункттеріне барыңыз. Тек ресми көздерінен алынған ақпаратқа сеніңіз. Назар аударыңыз. Сирена сигналын естігеннен кейін құлақтандыру құралдарын қосыңыз. Жағдай нақтыланған соң қосымша ақпарат жеткізіледі. Төтеншеліктердің сөзіндегі афтершок жалпы тілмен айтқанда біраз уақыт аралығында қайталанып отыратын сейсмикалық толқындар дегенді білдіреді. Мұны сейсмологтар да растап отыр. Қазіргі таңда афтершоктар болуы мүмкін, бірақ олардың қуаттылығы әлсін сезіледі. Сабыр сақтап, халықты жинау бекеттерінде 16:00-ге дейін болуларыңызды сұраймыз. Сейсмикалық жағдайды бақылау комиссиясын қорытындысын қосымша міндетті түрде жеткізетін боламыз. Ақпандағы Алматының жағдайы қайталанатын халыққа құлағдар етпеген ме? Жау жағадан алғанда бөретектен деген тәмсілді қорта айтқанда, дүрбелеңде дүниесін түгендемек ниеттіні. Такси тізгіндеушілер тасымалдың тарифтік құнын көтеріп көктегіні сұрады. На самом деле я сама не почувствовала землетрясение, так как в этот момент ехала в такси. Негізінде айтарлықтай сілкіністі сезгем жоқ. Әл-Фараби, Фурманов көшесі қиылысы бойымен таксимен келе жатырғам. Жүргізуші көлікті әдейі бұрып айдап келе жатыр деп ойладым. Құлақ қаппен отырғанымның арқасында дауысты естімесем де, балаларын жетектеп, абдырап жүрген халықты көргенімде аздап таңданғанымда рас. Көліктен түсе сала жұмыстастарымның сыртта тұрғанын көріп, бірер күн бұрынғы оқу-жаттығу шаралары қайталанып жатырған болар деп ойладым. Біздің жұмыс ғимараттың екінші қабатында орналасқандықтан дүмпуді сезінген әріптестерім шок алғанын жасырмады. Ал бұл Гиппократқа ант берген ақ халаттылардың апаттық жағдайдағы көрінісі. Қызметіне берген антын бұзбай, ажалмен арпалыс үстінде дерсіз. Вне кардиологии хирурги продолжают оперировать, несмотря на то, что произошло землетрясение и то, что сейчас могут быть авторшоки. Сейчас вот посмотрим на улице, уже все вышли люди. Вот продолжаем оперировать. Қалада қауіптің сейілгенін қала әкімдігі де растап отыр. Алматы қаласындағы ғимараттарға айтарлықтай зиян келген жоқ. 384 қабылдау пункті іске қосылды. Тіршілікті қамтамасыз ету жүйелері қалыпты жұмыс істеп тұр. Тұрғын үйлер мен қоғамдық ғимараттардың көзге көрінетін зақымдануы туралы келіп түскен өтініштер негізінде одан әрі қажетті ден қою шараларын анықтау үшін комиссиялық тексеріс ұйымдастырылады. Алматы өзенінен жоғарырақ орналасқан Жетісуды да назарғала өтіпті. Жол бойы Қонаевта 4 балдық, Жетісуда 3 балдық көрсеткіште жер сілкінген. Мамандар жағдайға байланысты жауап берді. Талдықорған қаласында 3 бар жер сілкінісі сезілді. Әр облыстың аудандар мен қалалар бойынша жағдай нақтыланды. Оның нәтижесінде қираған ғимараттар және зардап шеккен халық жағдайлары анықталған жоқ. Барлықтарыңызды сабырлық сақтауыңызды сұраймыз. Табиғи апатты болжау алдын алу ол жауапты мамандардың жұмысы. Айдан аса уақыт бойы күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айрылған тұрғындардың бастан өткерген уайымы құзырлы орган өкілдеріне сабақ болуы тиіс. Бастысы түн ұйқымызды төрт бөлетін зілзала емес, сәбидің ыңғайлаған даусы болса игі. Ағайын, өте абай болыңыз. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Гүлнар Омарова, ТДК, ТДК телеарнасы. Атырау қаласының жол жөндеу жұмыстарына жүйелілік керек. Осылай деген облыс әкімі Серік Шапкенов жауапты сала басшыларымен бірге қаланың жол сапасын тексерді. Кейін осы мәселені талқылауға арналған әкімдік отырысын өткізді. Атырау қаласындағы тас жолдардың жағдайы нашар. Осы ретте облыс әкімі Серік Шапкенов жол жөндеу және салу жұмыстарына қатысты жиын өткізді. Жол құрылысы қайта жаңғырту жұмыстары кезең-кезеңмен жүруі шарт деген аймақ басшысы қай жолдың қашан салынып, қалай жөнделетінін, қай уақытта аяқталатыны туралы халыққа айтып, түсінік жұмыстарын күшейту керек деді. Қазір бүкіл қала бір-бірімен араласып жүретін күре жолдарымыздың барлығы да почти шұрт түйсікке айнала бастады. Значит, олардың
уже арғарай құталмайды деген сөз ғой. Дағы жылымызда бізде жоспарда солар тұрды кезең-кезеңменен. То есть ертегі таңда қаланың ішінде пробка істемеу үшін біз былтырдан бастап уже кірістік. Кейбір жолдарды уже істеп бердік. Сол жолдар арқылы қазір жолды ашамыз да, қалған жолдарды осы биыл бітіреміз деген. Менің естігім келетіні қазіргі таңда қай жолдарды биыл мысалы істеп бітіріп бересіздер, тұрғындар соны білу керек. Қала әкімінің орынбасары Серік Нысанбаевтың айтуынша, биыл шаһардағы 22,1 шақырым жол қайта жаңғыртылады. Олар Қожақайып, Елорда, Қабдол көшелері, Датып Қабдол көшесінің аралығы мен Атырау Астрахан тас жолының қаладағы бөлігі. Сарузи Алмалы ауылдарына және қаланың көшелеріне қалып қойған шағын-шағын көшелеріне және Мұстай Алмалы көшесі деген жоба бойынша 68 көшеге 55-5 шақырымды құрайтын тас жол жоспарланып отыр. Бұл қолда бар келісім шарт негізінде. Сондай ақ Азат Сырымбатов Атырау еңбек трассасы жастар еркін қала аралығы Әбілқайыр даңғылынан Сарғамыс арқылы шығатын жастар көшесіне дейін аралықта жолдарды қайта жаңғырту арқылы жолды кеңейтіп 20 километр жолды жоспарлап отыр жүзеге асыруда. Бұларды қолда бар келісім шарттар негізінде қазіргі таңда. Әкім орынбасары 2022 жылы басталған жаяу жүргіншілер жолын салу жұмысына да кеңінен тоқталды. Оның айтуынша негізгі жоспар бойынша жалпы ұзындығы 186 шақырым болатын жаяу жүргіншілер жолының құрылысы биыл жалғаспақ. Жиынның қорытындысында аймақ басшысы әр жолдың жарамдылық мерзімі бар екенін қаперге бере отырып, құрылыс жұмыстарын сапасыз атқарған мердігерлермен келісімшартты үзуді тапсырды. Сала басшыларына атқарылып жатырған істерді қатаң бақылауға алуды тапсырған облыс әкімі Серік Шапкенов жол салу және жөндеу жұмыстарын жүйелі жүргізу қажеттігін қатаң ескертті. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК42 Атыраудан. Жалғастырамыз. Атырау облысына қарасты Жылыой ауданында мәдениет үйі ашылды. Тұрғызба ауылында орналасқан нысан құрылысы 2022 жылы басталған. Жаңа ғимараттың бірінші қабатында 200 орындық концерт залы, сахналық костюмдер бөлмесі, асхана және кассы бар. Ал екінші қабатта қызметтік кабинеттер, үйірме және оқытушы бөлмелері, 12 орындық оқу залы бар кітапхана, 4 орындық медиатека, кітап сақтау бөлмесі қарастырылған. Көктемнің алғашқы күні біздің ауылымызға үлкен бір қуаныш сыйлап отыр. Тұрғындарымыз көптен бері аңсап күтіп жүрген осы мәдени үйі, мәдени ошақ өзінің есігін тұрғындарға ашқалы отыр. Бұл енді біз үшін үлкен қуаныш. Оралда қала тұрғынын автокөлік қағып кетті. Жол көлік оқиғасы Жигули аялдамасы маңындағы жаяу жүргіншілер жолында орын алған. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметкері хабарлағандай, оқиға орнынан 2000 жылғы тұрғын дереу ауруханаға жеткізілген. Медициналық тексерістен соң әйел адамға амбулаторлық ем тағайындалыпты. Полиция департаменті жүргізушіге қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатқанын мәлімдеді. Сала мамандары қауіпсіздік ережелерін сақтап, жолдан белгіленген жерден өтуге шақырады. Жол көлік оқиғасының мән-жайы анықталуда. Тергеу амалдарын Орал қалалық полиция басқармасы жүргізуде. Оралға 25 қаңтарда Ресей Федерациясынан зиянды вирусы бар 1 тонна қызанақ әкелінген. Қызанақ Әзербайжан Республикасында өндірілген. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің агроөнеркәсіп кешені мемлекеттік инспекциясы комитетінің қалалық аумақтық инспекциясы өсімдіктер карантині жөніндегі мемлекеттік инспекторы морфологиялық белгілері бойынша карантиндік объектіге ұқсас затты фитосанитариялық бақылау және қадағалау барысында анықтаған. Одан іріктеліп үлгілер алынып, ПТР сараптамасынан өткізу үшін Ақтөбе аймақтық карантиндік зертханасына жіберіліпті. Зертхана қорытындысына сәйкес аталған өнімнен карантиндік объект қызанақ жемісінің қоңыр қатпар вирусмен залалданғаны анықталды. Жеке кәсіпкерге Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 400-ші бабы 2-ші бөлігі 1-ші тармағына сәйкес әкімшілік хаттама толтырылып, Орал қаласының әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотына жолданған. Сот қаулысына сәйкес жеке кәсіпкер кінәлі деп танылып, әкімшілік жаза ретінде айыппұл салынды. Сақтауда тұрған қызанақ тәркіленіп, оны жою туралы шешім қабылданды. Комиссия мүшелерінің қатысуымен 1 тонна қызанақ жойылды. Осы уақытқа дейін Батыс Қазақстан облысы бойынша бұндай тіркелген жоқ. 2024 жылдың қаңтар және ақпан айларында өсімдіктер карантині және фитосанитарлық инспекторлардың екінші қайтара тексерісімен Орал қаласына
көршілес Ресей Федерациясы Московский облыстан келген. Бұл енді барлығына шыға бермейді. Бұл адамға қауіпі жоқ. Бұл тек өнімнен өнімге жоғатын вирус деп айтсақ болады. Батыс Қазақстан облысы Ақсай қаласының тұрғыны алаяқтарға өз қолымен 104 миллион теңгесін беріп қойған. Бұл туралы полиция департаменті бастығы Арман Молдиярұлы мәлімдеді. Өңірдің бас полицейінің сөзінше алаяқтардан сақтанудың тиімді жолы қазақша жауап беру. Себебі банк атын жамылған алаяқтар шет мемлекеттен хабарласатындықтан қазақша түсінбейді. Тек осы жол арқылы еңбекпен тапқан нәпақаңызды сақтап қаласыз. Ақсай қаласының 30 жасар тұрғынына ұлттық банк атынан хабарласқан алаяқ оның сеніміне кіріп депозиттегі жинақ соммасын алып алған. Жалпы қулықтарына құрық бойламайтын алаяқтар өзге мемлекеттерде отыратындықтан оларды құрықтау мүмкін болмай отыр. Тек интернет алаяқтарына қызмет ететін дроперлер ғана ұсталғанымен қаражат өзге есеп жотқа аударлатындықтан қаражатты қайтарып алуда қиындық бар. Жыл басынан бері 76 факті тіркеліп, тұрғындарға 245 миллион теңге шығын келсе, айлакерлерге шамамен халық 93 пен 107 мың аралығында қаражатты аударып жіберген. Қолма-қол ақшаны осы банкомат арқылы жіберген болатын. 104 миллион теңгеге ұшырады. Бірақ өкінішке орай, бұған дейін осы Ақсай қаласындағы супермаркеттерінде және де басқа бір демалыс күндері осы болған кезде банк бізден жасалған участок инспекторлары мен басқа да полиция қызметкерлерімен жүргізілген түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ол есті, өзі біледі. Бірақ соған қарамастан осындай қылмысқа ұшырады. Каспий теңізінің жағалауында қамыс отқа оранды. Атырау облысына қарасты Құрманғазы ауданындағы өрт 2 наурызда басталған. Оның ошағы Құрманғазы ауылынан 40 шақырым қашықтықта тұтанған. Елді мекендерге қауіп жоқ дегенмен 700 гектар жердегі қамыс күлге айналған. Тілсіз жауды ауыздықтауға 37 қызметкер мен 11 техника жұмылдырылған. Қазіргі таңда барлау жұмысына тікұшақ тартылды. Мамандар өрттің неден шыққанын анықтап жатыр. Аңшылар болса, немесе балшылар тамақтарын бірдеңгілерін пісіретін болса, орындан мысалға өрттерді өшірмей кетеді, немесе тағы да басқа жағдай болады. Енді қамыс өсімдіктерін көбіне көп алатын себептері, оларды жаңағы аңдарды басқа қабан болсын, басқа да жануарларды бір жетіне шығару үшін алып шетінен өртеуі де мүмкін. Батыс Қазақстан облысында туберкулезбен ауыратындар 21%-ға азайған. Бұл әлеуметтік тұрмыстың түзелуі мен скринингтік тексерістердің нәтижесі. Туберкулез жағдайлардың 99,9%-ы диагностиканың және жедел әдістің арқасында анықталады. Елімізде туберкулезбен ауыратын науқастарды емдеудің тиімділігі әлемде ең жоғары көрсеткіштердің біріне айналған дейді Батыс Қазақстан облысы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Нұрлыбек Мұстаев. Спикердің айтуынша, мұндай көрсеткіштерге туберкулездің таралуына жол бермеу жөніндегі негізгі шараларды күшейтудің арқасында қол жетті. Аймақта аурудың алдын алуға арналған айлық өткізілуде. Енді емханалар мен медициналық нысандарда бір ай бойы профилактикалық шаралар жүргізіледі. Жалпы облыста жыл басынан бері 20 науқастың ауруды жұқтырғаны белгілі болған. Жалпы осы айлық барысында емханалар ең бастан осы тұрғындарды туберкулез ауруының маңыздылығы жөнінде жеткізу, флюорографиялық тексерулер өтеді, балдарға манту сынамасын қоятын болады. Жалпы енді ұлғайтылған және санитарлық ағарту жұмыстары ғой, тұрғындарды шақырып, уақытылы жаңа флюорографиядан өтеу, рентгеннен өтеу, медициналық дәрігерге қаралу. Оралда облыстық мешітте Рамазан айы қарсаңында кездесу өтті. Іс-шараға өңір имамдары мен облыс әкімі аппаратының басшысы Нұрділда Ораз қатысты. Жиында қасиетті Рамазан айына дайындық пен Наурыз мерекесін тойлау тақырыбында ой қозғалды. Толығырақ алдағы сюжетте. Биылғы жылды бас муфтият ислам және дәстүр құндылығы деп жариялады. Оның өзіндік себебі бар. Ислам ешқашан салт-дәстүрге тыйым салмайды. Керісінше ұрпақты дәстүр арқылы тәрбиелеп, ұлттық құндылықты дәріптеуге шақырады. Өңірдің имамдары мен қасиетті ораза айының алдында кездескен облыс әкімі аппаратының басшысы Нұрділда Ораз жамағатты жағымды істерге баулудың өзі құнды бастамаға айналатынын атап өтті. Ай түнде керек, ақыл күнде керек, ұлтын ұлықтамаған ұрпақ кімге керек деп айтып жатамыз. Біздің мынау дін мәселесі тұрған жерде салт дәстүрімізді ұрпағымызды ұлықтау, бұл біздің мақсатымыз, міндетіміз. Біз осы күнге дейін жеткен мынау тәуелсіздігімізді қазіргі күні көптеген шабуылға ұшырап жатыр. Әрбір Алланың үйінде барынша дұрыс жолға түсіру үшін халықты үндеп жатамыз. Бірақ енді соның өзінде де жаңағы қой терісін жамылған қасқырлар деп кейбір сәттерде адасып кетушілер де болып жатады. Осының барлығы
былай айтқанда өзіміздің бірлігімізді, ынтымағымызды, ауыз бірлігімізді ертең сақтап отыратын осы дін саласы арқылы біз кішкене болсын. Ислам және дәстүр құндылығы жылы аясында бірқатар тағылымды шаралар өткізілетін болады, дейді бас имам. Мәселен, ұлттық дәстүрді ұлықтаумен байланысты жарапазан айту, қайырымдылық шараларын ұйымдастыру мен үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету акциялары жыл бойына ұйымдастырылса, жастарға Әбу Ханифа мазхабы туралы түсінікті одан әрі меңгерту үздіксіз жүргізілмек. Бұл шаралардың дені Алла үйінде өтеді деп жоспарланып отыр. Қазір өңірде 53 тіркелген мешіт болса, тағы бірнешеуінің құрылысы жүргізілуде. Ислам діні дәстүрге жаңағы ұлттық құндылықтарымызға ешқашан қарсы шықпаған. Негізінде осы жылды біз не үшін ислам және ұлттық құндылықтар деп алдық? Себебі жастарымызға осы діннен бірге ұлттық құндылықтарымызды насихаттау мақсатында осындай жылдың жарияланымын жасадық. Жалпы бұл жылдың аясында мешітте жастар арасында әкелер мектебі дегенді құрып жатырмыз, әжелер мектебі дегенді құрып жатырмыз. Одан кейін қасиетті Рамазан айында жарапазан айту бар, қасиетті Рамазан айында қайырымдылық мәселелері бар. Және осы қасиетті Рамазан айында біз арнайы мешітімізге сонау жаңағы Құранды толық жаттаған қарияларды алдырып жатырмыз. Қасиетті Рамазан айының басталуына санаулы күн қалды. Биылғы жылы пітір садақасының құны жан басына шаққанда 640 теңге болып бекітілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. ТДК 42 телеарнасы Серік өндірісті жабдықтау кәсіпорны компаниясы және Да гүлдер дүкені бірлесіп нәзік жандыларды төл мерекелерімен құттықтады. Шара Сити Центр және Думбита сауда үйлерінде өткізілді. Көңілге көктем шуағындай сезіммен нұр құйып, 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні де жақындап қалды. Мереке қарсаңында ТДК 42 телеарнасының ұжымы Думбита сауда үйінде нәзік жандыларға гүл шоқтарын тарту етіп, көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Жатқан 8-ші наурыз мерекесімен құттықтаймын. Енді барлықтарыңызға тек жақсылық, дендері сау болсын, аман болыңыздар. Сол ПСП Серікке көп-көп рахмет. Телеарна ұжымы да өз жылы лебіздерін білдіреді. Орал қаласының құрметті де қымбатты қыз келіншектері, ақжаулықты аналарымыз, қарындастарымыз, сіздерді келе жатырған халықаралық әйелдер күні мерекесімен, көктем мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Осынау мерекеге орай көктем мерекесінің қарсаңында сіздерге мерекелік көңіл күй сыйлау мақсатында бүгін қаламыздағы іріде іргелі кәсіпорындардың бірі Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны мен ТДК 42 телеарнасы және де Да гүлдер дүкені бірлесе отырып аруларымызға гүл сыйлау, гүл табыстау акциясын жалғастырып жатырмыз. Барлықтарыңызды келе жатырған мерекелеріңізбен тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Қыз өсе елдің көркі деп қызын құрметтеген халықпыз. Бізде өз кезегімізде нәзік болмыс иелерін көктемнің ең алғашқы мерекесімен құттықтап, отбасыларына амандық, дендеріне саулық тілейміз. Еркебұлан Серікұлы, Айболат Жағыпбар, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәткеден келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Тиімді бағамен сауда жасау. Интерьер, перделер салонымен үйіңізге жайлылық сыйлаңыз. Қалың матадан тігілген жапқыштардың жаңа түсімі. Сондай-ақ, белгілі бір тауарға дәл қазір ғана 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдік тарту етіледі. Каспирет және Каспи арқылы бөліп төлеуге болады. Мүмкіндіктермен біздің қызметті пайдалануға асығыңыз. Терезе дизайны мен пердені тігу, дизайнердің үйге келіп өлшем жасауы тегін. Сонымен қатар, интерьер перде салоны дизайнерлерді тиімді келісімен бірлесе жұмыс жасауға шақырады. Біздің мекенжайымыз Сейфуллин көшесі мен Мұхит көшесінің қиылысы. Телефон 50 75 64, 8 747 590 33 47. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.
нүкте кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, көке, немесе хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.